Таң нұрлы болсын, қымбатты көрермен, таңшолпандармен қарай жалғастырайық. Алматы музейінде Мұхтар әуезовтің 125 жылдығы мен Абай жолы роман эпопеясының жарыққа шығуына 80 жыл толуына орай ұлы тұлға ұлы эпопея тақырыбында дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Дана Абайды қазақ халқының рухани ұстазы ретінде тануымыз ұлы ақынның өз мұрасы арқылы ғана емес, Мұхтар әуезовтің тарихи эпопеясы негізінде де жүзеге асты. Ұлы ойшыл Абайдың өмірі мен ақындық жолы Мұхтар әуезовтің шығармашылық қызметінің басты тақырыбы. Бұл тақырыпты игеруге жазушы бүкіл саналы ғұмырын арнады. Шараға абайтанушылар, елге белгілі ақын жазушылар мен ғалымдар қатысып, Мұхтар әуезов пен Абай әлемінің рухани сабақтастығы жайында сөз қозғады. Мынау біздің ұлы кемеңгер жазушымыз, прозашы Мұхтар Омарханұлы әуезов қазақ прозасының, қазақ әдебиетінің, қазақ ғылымының, филологияның ең биік жоғарғы нысанасы, бүкіл шығыс үшін, шығыс халықтары үшін, шығыс елдері үшін ең бір үлкен биік нысана, биік ұлы адамы болған. Әуезовтің 125 жылдығымен қатар Абай жолы романының 80 жылдығы жарық көргеніне қатар келіп отыр. Бұл екеуінің тұспа-тұс келуінде де бір әдеби үйлесімділік бар сияқты. Өйткені Әуезов Абай жолы арқылы бүкіл әлем әдебиетіне зор үлес қосты. Ал Абай жолы арқылы әлем Абайды да таныды, Абайдың образын таныды, Абайдың өлеңдеріне деген құштарлық оянды.